Еще ардақты жанкерлер, жекпе-жегіміз басталды. Бұл бүгінгі кештің бірінші жұбы. Көк бұрышта Оловиддин Тугонов, өзбекстандық файтер, және оның қарсыласы қазақстандық 20 жастағы Бекзат Дусейнбек. Бұл айқас жалпы Бекзат үшін бүгін кәсіпқой деңгейдегі алғашқы жекпе-жек болып отыр, сондықтан Бекзаттың жалпы дайындығы, жалпы бұл айқасқа деген үлкен бір сұранысы бар екен деген байқаймыз. Ендіше қазір өзбекстандық файтердің октагонның дәл ортасына қожалық ете отырып, өзінің шабуылдарын жүзеге асыра бастаған сәтін көрудеміз. Ал Бекзат әзірге ешқандай асып-саспастан қазір өзінің құрған жоспарын жақсы лоу-кик Бекзаттың тарапынан. Өзбекстандық файтер өткір бір сондай ұмтылыстар жасап көруге тырысуда. Дегенмен Бекзаттың аяқ қолдары өз қарсыласына қарағанда сәлде болса ұзындау екен деген байқаймыз, және осы басымдықты Бекзат жекпе-жек барысында пайдаланады деген ойдамыз. Айқасқа құрған жоспары да сол болса керек. Жалпы екі файтердің жас мөлшері бір-бірімен шамалас. Оловиддин Тугонов 2000 жылы дүниеге келген, кәсіпқой деңгейде бір айқасы өткізіп, сол кездесуде жеңіске жеткен. Ал Бекзат Дусейнбек үшін бұл жекпе-жек бүгін дебютті айқас болып отыр. Бірінші раунд жалпы сондай бір өткір шабуылдарға, елмаса нақты бір ұмтылыстарға әзірге байқаған жоқпыз. Өзбекстан файтерінің жақсы ұмтылысы, бірақ Бекзат барлық соққыларын, ұмтылыстарын көре алуда. Аяқты жақсы іске қосты қазір Бекзат. Өте қауіпті Оловиддин Тугонов тарапынан. Жақсы. Жақсы лоу-кик тағы да. Өзбекстандық файтердің оң қолмен жасаған соққысы нысанаға дәл тиді. Шындығында өзбекстандық файтер өзіне бір өте сенімді қимылдауда қазір. Ал әзірге Бекзат айқастың ағыны, осында айқастың барысында әзірге өзінің толқынын дәл таппағандай. Дегенмен сауатты қорғын алуда. Айқас әрмен қарай жалғасуда. Біз енді қазір бірінші раундтың бел ортасынан астық. Жақсы бір бэкфист жасауға ұмтылған сәт. Өте тамаша. Оловиддин Тугонов қазір сол қолмен құлаштай қапталдан бір жақсы соққысын бағыттады. Бекзат Дусейнбек те қарап қалып жатқан жоқ қазір қарсыласының ішіне бірнеше соққысын. Мұнда шындығында жақсы бұр шабуыл өрістете алды. Оловиддин Тугонов пен Бекзат Дусейнбек. Бірінші раундтың жалпы көрінісі бойынша шындығында қарсыластар тең дәрежеде екендігін бірден байқауға болады. Қазір енді айқастың атмосферасы қаншалықты шиырға түсетіндігін осы айқастың барысы. Қазір енді аяққа ұмтылыс, және жекпе-жек партерге қарай ауысты. Бұл енді өзбекстандық файтер үшін де бір қылқындыру әдісін жүзеге асырып көретін бір жақсы мүмкіндік. Ал Бекзат Дусейнбек үшін қазір қайткенде де мойнын шығарып алуы қажет, және әрі қарай осы позицияда ұтымды шабуылдай алады. Егер дегенмен Тугонов қазір барынша өз ойын жүзеге асырып көруге тырысқан еді. Өте жақсы. Бірден Бекзат Дусейнбек қарсыласының ту сыртына шыға келді де барынша
өз еншісіне жазды. Екінші раунд. Қазір енді айқастың жылдамдығы. Өте тамаша қазір. Тугонов тарапынан соғылмен бағытталған соққы нысанаға дәл тиді. Және бұл Бекзат Дусейнбекті бірден теңселткен еді. Қазір енді мойнын беріп қойды Бекзат Дусейнбек. Қайткенде де шығу қажет осындай бір тар қапастан. Жеңіске бастар жолды дәл табам десе, Бекзат Дусейнбек үшін матуста шешуші қимылдарға ек артқан жөн болады. Және жекпе-жек аяқталды. Seconds of round number two. Удушающим приемом гильотина. Победу одержал and your winner by submission victory. Гильотин чок. Оловиддин Тугонов.